Армыстар ардақтағайын, эфирде Қазақстан тынысы ақпаратты хабары. Студияда мен Тұмарым Бабасанова, алдағы жарты сағатта елімізде орын алған маңызды оқиғалар жайында айтатын боламын. Маңғыстау облысы Қарақия ауданының кәсіпкері аяқ киім өндіре бастады. Аз уақытта көпшілікке танылған кәсіпкер бүгінде жылдың барлық мезгілі үшін аяқ киім тігеді. Отбасылық бизнесті дөңгелетіп отырған кәсіпкер туралы келесі бейне көрсетілімде. Ыстып формаға келтіреміз, мынандай қылып. Қалыпқа тартылған, өзінің градусы бар. Ыстып қалыпқа тартып, аяқ киімге форма береді. Айгүл Тоқпаева Маңғыстау өңірінде кенжелеп қалған аяқ киім өндірісін дамытуды көздейтін шебер. Арнайы аяқ киім өндірудің қыр-сырын Нұрсұлтан қаласына барып оқып келген. Тігіншіге кәсібін бастау үшін қаржы керек болды. Осы орайда Ерсай компаниясынан 1 миллион 300 мың теңге грант ұтып алып, кәсібін дөңгелетеді. Алғашқы жарты жылда тек жаздық аяқ киім тігумен айналысады. Сұраныс артқан соң қыстық, күздік аяқ киім үшін арнайы техника алып, бүгінде тұтынушы сұранысын қанағаттандырып отырған жан. Жеке тапсырыстарда түсіп жатыр, мысалға. Бір аяғы бір аяғынан қысқа, оң аяғы сол аяғынан қысқа деген сияқты клиенттеріміз бар, оларға да дайындап беріп жатырмыз. Жаңа бөтекесінен салқын тиген аяғы мұздауға болмайды деген ішін қалыңдатып, қалыңдатыңқырап беріп жатырмыз. Аяқ киім өндіру Айгүлдің бастамасы болғанымен кәсіп бір әулетке ортақ. Барлық аяқ киімді табиғи теріден тігеді. Өндіріске сиыр мен қой терісін қолданады. Бағада қолжетімді, нарықтағы түрік аяқ киімдерін әлдеқайда арзан. Өнерінің өрісі кеңдемекші шебердің алдағы уақытта кәсібін кеңейтіп, әйелдердің балаларға арнап аяқ киім шығару ойында бар. Лаурайт Қожағыз ақсындар табылды. Амангелді Тұрахмет, Маңғыстаудан, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қазақстандағы алғашқы антикор орталығы, сервистік орталығы Петропавлда жұмысын бастады. Оны Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев салтанатты түрде ашты. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов ашық әкімдік жобасын жүзеге асыру мәселелеріне тоқталды. Оның жұмысы мемлекеттік қызмет көрсету кезінде сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендетуге мүмкіндік береді. Қазақстанда сыбайлас жемқорлыққа қарсы осындай сервистік орталықтар құрудың басты мақсаты халықпен кері байланысты күшейту, деп атап өтті өңірдің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің басшысы Ернар Баянғазин. Агенттікке ұқсас күш біріктіріледі. Облыстық департамент базасында ақпараттық насихаттау штабы құрылды. Біздің қызметімізге дін өкілдері, ардагерлер, жастар, еріктілер корпусы тартылды. Кездесу барысында арнайы мониторингтік топтардың жұмысы туралы да айтылды. Мониторингтік топ қызметінің мүшелері солтүстік Қазақстан облысындағы автомобиль жолдарына сапасыз жүргізілген жөндеу жұмыстары фактілері бойынша тексеріс жүргізді. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы бірінші медиаторлықпен бірлесіп теміржол көлігінде жол жүру билеттерін алып сатарларды анықтау бойынша құпия сатып алушы әдісімен екі мониторинг жүргізілді. Алик Шпекбаев жаңа сервистік орталығының жұмысына жоғары баға берді. Бұдан басқа агенттік төрағасы мемлекеттік қызметтерді электронды форматта алу туралы айтты. Сондай-ақ осы күні жаңа сервистік орталығында Алик Шпекбаев азаматтарды жеке қабылдады. Әсел Оразбаева, Жансая Қайыпова, Анатолий Беланок, Қазақстан тынысы үшін. Түркістанның гүлденуіне жаза басып жаңылған азаматтарда өз үлестерін қосып жатыр. Себебі бүгінде Түркістан қаласындағы құрылыс алаңдарында пробациялық есепте тұратын 30-дан астам азамат еңбек етуде. Ал олардың уақытылы жалақысын алып, еңбек талаптарына сай жұмыс істеуін қалалық пробация қызметінің мамандары бақылап отыр. Жыл басында түзеу мекемесінен шыққан Қайрат Тасқожаев алғашқыда жұмыс таппай қиналыпты. Кейін пробация қызметі оған қаладағы құрылыс мекемелерінің біріне жұмысқа орналасу туралы ұсыныс айтады. Жаза басып жаңылған жан оны қуана қабылдап құрылысшы болып орналасады. Қазір кірпіш қалаудың қыр-сырын бір кісідей меңгерген. Жұмыс жақсы, жұмыс 120-150 мың айлық уақытылы береді. Түркістан облысына көркеюіне өзімнің көмегімді тигізіп жатырмын. Одан да басқа пробация қызметкерлері ем қабылдау, басқа да шаралар, іс-шараларда
көмектесіп тұрады, жағдайым жақсы. Жаза басып жаңалған азаматтарды қоғамнан алыстатпай қайта бейімдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы мақсатта пробация қызметі жұмыспен қамту орталығы кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп жұмыс жүргізуде. Нәтижесінде жыл басынан бері 100-ден астам азамат екі қолға бір күрек тапқан. Қалалық пробация қызметінің мамандары істі болған азаматтарды жұмыс орнына барып тіркеуден өткізеді, әрі оларды қадағалайды. Жыл басынан бері 31 азаматты жұмысқа орналастырылды. Одан бөлек 17 азаматқа мемлекет тарапынан бөлініп отырған 21 мың теңге ауқымында 17 азаматқа әлеуметтік құқықтық көмек көрсетілді. Одан бөлек осы пробация қызметінің есебінде тұрған азаматтардың өздерінің мұқтаждығына байланысты медициналық көмек, және де заңи көмек, барлық көмектер көрсетіліп тұрады. Істі болған азаматтарды жұмысқа тарту үшін бүгінде қалалық пробация қызметі құрылыс компанияларымен келісім жүргізіп жатыр. Егер олыс нәтиже берсе, шаһардағы құрылыс алаңдарына жаза басып жаңылған азаматтардың саны арта түсуі мүмкін. Арнайы Қазақстан тынысы үшін Мақсұт Жарылқасын, Батырхан Әмірбек, Нұрдин Сқақов, Түркістан облысынан. Келер жылдың тамыз айында Қарағандыда тұңғыш рет өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың чемпионаты өтеді. Оған 20-ға жоқ мемлекеттің өкілдері қатысады деп жоспарлануда. Бүгін аталмыш шараның алдында халықаралық конференция өтті. Қарағанды облысы үшін аса маңызды шара туралы Дәуренбек Бағдаулет баяндайды. Бүгін Сарыарқа даласында саршұнағы сайран салғанымен Қарағанды 16 мемлекеттің өкілінің құшақ жая қарсы алды деуге негіз бар. Халықаралық конференция аясында құтқарушылар мен өрт сөндірушілердің ең өзекті деген мәселелері талқыланды. Тілсіз жау салдарынан әлемде жыл сайын 100 мыңдаған адам көз жұмады. Тағы сонша көлемдегі адам жанын құтқарушылар қызыл өрттен құтқарып қалады. Сондықтан құтқарушылардың қашанда ұшқыр ойлы, зерек мінезді, жылдам болғаны абзал. Бүгін бірінші сұрақтар бұнда шешілетін өрт сөндіру құтқару қызметінің спорттық мәселелері, даму мәселелері талқыланады. Қарағанды облысы аталмыш халықаралық аренада беделді жарысты Шахтер стадионында өткізбек, сондықтан келер жылдың жазына дейін онда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, халықаралық стандарттарға сәйкестендіріледі. Подготовка к этому чемпионату. Бұл жарысты облысымызда өткізу үшін дайындық қызу жүруде. Арнайы топ жарыстың жақсы деңгейде өту үшін жұмыстар жүргізіп жатыр. Оны өз бақылауымызда ұстап отырмыз. Тамыз айында Қарағандыда өтетін құтқарушылар мен өрт сөндірушілердің спорттық шарасына 20 мемлекеттен 400-ге жуық спортшы қатысады деп жоспарланып отыр. Қазір бұл спорт түрінің кең етек алғаны соншалық, тіпті болашақта олимпиада ойындарының сапына да енуі мүмкін дейді мамандар. Дәуренбек Бағдаулет, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қостанай облысында құтқарушылар үшін қарбалас қыс маусымы басталды. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері күшейтілген кестеде жұмыс істеуге көшті. Жекелеген аудандарда бұл күндері аяз, бұрқасын, жолдарда көктайғақ. Соған қарамастан өзен көлдердің ортасына дейін барып балық аулаушылар да бар. Құтқарушылар бұл өте қауіпті екенін ескертеді. Сондай-ақ құбылмалы күн райы сақталып тұрғанда алыс жолға шықпауға кеңес береді. Ауа температурасы төмендегенмен өзен көлдердің бетіндегі мұз әлі жұқа, сондықтан оның үстімен жүру қауіпті. Ескертуді елеместен қармақ салушылар да аз емес. Қазіргі таңда Тобыл өзенінің бетінде мұздың қалыңдығы 8 сантиметр ғана. Сондықтан құтқарушылар сақтық шараларын ескеруге шақырады. Да, нарушаю, к сожалению, рыбаки. Өзен көл бетіндегі мұз жамылғысы пайда болғанмен, ол қалыңдап үлгермейтіндігі белгілі. Қазіргі уақытта бұл өте қауіпті. Ата-аналар, балаларды үлкендердің қарауынсыз өзеннің жанына жібермеңіздер. Өзен көлдердің үстінде жүру қауіпті екенін ескертіңіздер. Солтүстік өңірдің қысы қатал, боранды әрі аязды болатыны белгілі. Сондықтан облыстық республикалық маңызы бар тас жолдарда жыл сайын мыңдаған адам қар құрсауында қалады. Мәселен, былтыр 100-ге жуық құтқару шаралар жүргізілсе, 3000-дай адам қауіпсіз жерге көшірілген. Проводятся рейдовые мероприятия по профилактике. Егерде алыс жолға, балық аулауға не өзге мақсатпен шығатын болсаңыз, өзіңіздің координаттарыңыз жайлы мағлұмат беретін дәрмен мобильдік қосымшасын орнатуыңызды сұраймыз. Сол арқылы 112-ге хабарласқан кезіңізде сізді тауып алу оңайға соғады. Ол үшін бізде арнайы құрылғылар да бар. Одан бөлек бүгінде мобильді операторлар боран, аяз, көктайғақ болатын жағдайда арнайы SMS хабарлама тарататыны белгілі. Қазгидромет мамандары бұл бағытта жұмысты күні-түні атқаруда. Қазірде тұрғындар жіберілген хабарға назар аударып, нәтижесінде түрлі төтенше жағдайлардың алдын алудамыз, дейді құтқарушылар. Самат Ерсайын, Иманбек Нұрғали, Қазақстан тынысы үшін. Жамбыл телеарнасына 30 жыл. Қай кезде болсын, ұлт пен ұрпақ мүддесін назарға алатын арна 30 жылдың ішінде құлашын кеңге жайып, өсіп өркендеді. Оған өзі сінің майталмандары үлкен үлес қосты. Мерейтойға орай Жамбыл облыстық драма театрында салтанатты жиын болып өтті.
Іргетасы 1989 жылы қаланған телеарна сол уақыттан бері үздіксіз жаңалықтар мен бағдарламаларды таратып келеді. Осы кезеңдер ішінде телеарна дамудың бірқатар белестерін артқа тастады. Жамбыл арнасы дегенде қара шаңырақ деген тіркес қоса жүреді. Бұл бекер емес. Осы облыстық телеарнада еңбек жолын бастап, тәжірибе жинаған жүздеген мамандар республикалық бұқаралық ақпарат құралдарында еңбек етіп жүр. Олардың қатарында директор, продюсер, редактордан бастап тележүргізуші, инженер, телеоператорлар да бар. Бүгінгі салтанатты жиында облыс әкімінің орынбасары телеарна ұжымын құттықтап 5 миллион теңгенің сертификатын табыс етті. Облыс әкімінің атынан 30 жыл мерейтойға 5 миллион теңге. Соңғы жылдары телеарна халқымыздың ұлттық салт-дәстүрлерін кеңінен насихаттай отырып, үкілі өнеріміздің жаңа қырынан көрінуіне қомақты үлес қосқаны қалың жұртшылыққа мәлім. Бүгінгі мерейлі мереке үстінде телеарна ұжымына өмірдің өрінен шығармашылықтың шыңынан көріне беруге тілектестігімді білдіремін. Құрметпен Жамбыл облысының әкімі Асқар Исабекұлы Мырзахметов. Жамбыл телеарнасы мемлекетіміздің салихалы саясатын ұстанған аймағымыздың бастарынасы, билік пен бұқараның арасындағы алтын көпір, жаңалықтардың жаршысы, қоғамдық әлеуметтік мәселелердің шешілуіне арна тілшілері қалам қайратымен сүбелі үлестерін қосуда. Бүгін арнамыздың біршама қызметкерлері облыс әкімінің Қазақстан акционерлік қоғамы телерадио корпорациясының басқарма төрайымы, ақпарат және қоғамдық даму министрінің құрмет грамоталарымен марапатталды. Аға телеоператор Ермек Асаубаев. Жамбыл телеарнасы қазіргі республикалық электронды ақпарат құралдарында еңбек етіп жүрген көптеген білікті мамандардың алғашқы ұстаханасы. Заманауи телеарналарда еркін меңгеріп, сырлы сөздің қасиетін, журналистиканың қайратын танытып жүрген баршаңызға шығармашылық табыс тілеймін. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары Дархан Калетаев. Бұл телеарнасы өзінде өңірде өзіндік мектебін қалыптастырып, журналистиканың озық мамандарының әзірлеуге де үлес қосып келеді. Еңбек жолын осы телеарнадан бастаған көптеген журналистер республикалық деңгейдегі телеарналар мен басылымдарда табысты еңбек етіп жүр. Қадірлі әріптестер, Жамбыл телеарнасының 30 жылдық белесі құтты болсын. Еңбектеріңізге табыс, отбасыларыңызға бақыт тілеймін. Құрметпен Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамы басқарма төрайымы Ләззат Мұратқызы Танысбай. Бүгінгі таңда телеарна уақыттың талабына сай жабдықталып, жаңа технологиялар енгізілген. Көрермен көзайымына айналған бағдарламалары жетерлік. Я келген қонақтар республикадағы беделі биік, абыройы асқақ телеарнада талай таланттардың еңбек етіп ұшып шыққанын айтты. Әрине, тарихты да сөйлетіп, адамзатты кісілікке шақырып, айналасындағы жандарға мейірімін төгіп жүрген телеарнамыздың алар асуы әлі де көп болғай. Бізде осынау шарада шығармашылық ұжымымызға шалқар шабыт пен толайым табыс тілейміз. Павлодарда тарихи маңыздылығын жоғалтқан 13 көшенің атауы өзгеретін болды. Олардың қатарында Чкалов, Короленко, Димитров, 1 мамыр секілді ұзын көшелер бар. Облыс орталығында өткен қоғамдық таңдауда Павлодар қалалық мәслихаттың депутаттары жаңа атауларды бірауыздан қолдады. Павлодар қалалық мәслихатының тұрақты комиссиясына қоғамдық бірлестіктер мен жекелей тұрғындардан тарихи жағынан маңыздылығын жоғалтқан көше атауларын қайта атау жөнінде өтініштер түскен. Бұл жолғы қоғамдық тыңдауда 13 көшенің атауы талқыға түсті. Бұдан былай Димитров көшесі Жүсіпбек Аймауытов, 1 мамыр көшесі Мәшһүр Жүсіп, Карл Маркс Әлихан Бөкейхан, Киров көшесі Ермахан Бекмаханұлы, Короленко Бұхар Жырау, Володарский 90, Крупская Едіге би, Чкалов Сағадат Нұрмағанбетов, Пахомов Қабдеш Нуркин, ал Бестужев Шәкәрім Құдайберді есімімен аталатын болды. Сондай ақ бұрынғы Аймауытов және Көпеев шағын көшелері Ақжол және Ахметтау атауларына өзгертіледі. Ал үлкен айналма бұдан кейін Жібек жол болып қайта аталады. 13 көше, мынау Чкалов көшесі сияқты, Бестужев көшесі сияқты басқа да көшелер, ол енді өзінің мынау заманның сайына қарай маңыздығын өзгерткен жоғалтқандықтан олар өзгеріп орнына біздің жерлестер Қазақстанның тумалары, еңбек сіңірген және еңбек қайраткерлер болсын, би бар арасында, жырау бар. Бірінші Қазақстан мемлекетінің тұңғыш министрі бар, қорғаныс министрі. Сондай жақсы тұлғалардың аттары берілетін болып отыр.
Бір айта кетерлігі, бұл жолғы қоғамдық тыңдауда көше атауларына қарсы болған бірде-бір жан болмады. Сөз алған әрбір тұрғын жаңа атауларды қолдайтындарын айтып, талқылауға салмай қабылдауды ұсынды. Өзінің мәнін де салмағын да жоғалтқан көшелер, олардың орнына кешегі Абылай ханға ақыл айтқан біздің Бұхар жырау лайық қой ағайын. Қазақтың ұлы философы Мәшһүр Жүсіп лайық қой. Қазақтың кең даласын сақтап берген Әлихан Бөкейхантай тұлғалар лайық қой біздің көшемізге. Халықтың пікірін тыңдаған қалалық мәслихаттың тұрақты комиссиясы ұсынысты дауысқа салып бірауыздан қолдады. 13 көшенің жаңа атаулары республикалық аномастикалық комиссияның қарауына жіберілді. Есенбек Санатұлы, Ерлан Омашев, Қазақстан тынысы, Павлодардан. Өскеменде Нұр Отан партиясы жобасы аясында ашылған белсенді ұзақ өмір сүру орталығы табысты жұмыс істеуде. Орталықта қарт адамдарға арналған әртүрлі бағыттағы секциялар мен клубтар бар. Ол жерде азаматтар психология мен құқық негіздерінен білімдерін жетілдіріп, тіл үйренеді, компьютерлік сауаттылықтарын арттырады. Қазіргі қоғамда белсенді өмір салтын ұстанатын егде жастағы адамдарды көптеп кездестіруге болады. Сол себепті белсенді ұзақ өмір сүру орталығы жұмысының басты міндеті белсенді қарт адамдарды қоғамдық, спорттық, шығармашылық өмірге тарту. Главная задача. Белсенді ұзақ өмір сүру орталығы жұмысының басты міндеті спортпен айналысуға дайын зейнеткерлер мен ардагерлердің белсенді тобын жинау, сонымен қатар заманауи технологиялар бойынша үйірмелерді, дербес компьютерлерді, смартфондарды үйренуге болады. Өскеменде әртүрлі бағыттағы 15 үйірме жұмыс істейді. Хореография бойынша әр сабақ жеңіл гимнастика мен жаттығудан басталады. Содан кейін үйірме қатысушылары жаңа би қозғалысын үйренеді. Денсаулық өте пайдалы, сондықтан осыған қатысып отырамыз. Денсаулығымыз да пайдалы, бәріне пайдалы. Ауру, қандай да бір ауруларымыз болса, оған да ем болады деп ойлаймын бәр жағынан да. Белсенді ұзақ өмір сүру орталығы бірнеше ұйымды біріктірген. Соның бірі сіздің денсаулығыңыз ардагерлер клубы. 20 жыл жұмыс істейтін бұл ұйымның мақсаты әртүрлі аурулардың алдын алу. На встреча проходит. Біз көптеген мамандармен жұмыс істейміз. Облыста жүрек қан тамыр аурулары бірінші орында. Сол жайында айтамыз. Одан бөлек кардиологтар, невропатологтар, онкологтар келеді. Жұқпалы аурулар туралы да айтамыз. Бүгінде облыстық достық үйі қоғамдық келісім орталығы жанынан ашылған клубтарға 300-ден астам адам қатысады. Жоба ұйымдастырушыларының айтуынша, белсенді ұзақ өмір сүру орталығы ашылғалы, салауатты өмір салтын ұстанып, спортқа ден қойған зейнеткерлер саны артқан. Салтанат Кеңесбекқызы, Елена Санникова, Ерік Леухан, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Көкшетаудағы Науан Хазірет мешітінде қыздарға арналған тігін курсы ашылды. Өрімде жас қыздар мен салиқалы аналар қолдарына ине жіп алып, іс тігу өнерін үйренуді бастап кетті. Орталық мешітпен және Зекет корпоративті қайырымды қорының демеушілігімен жұмысын бастаған шеберлік курсына 15-ке жуық қыз-келіншек жазылып үлгерген. Құралай Шәкірова жастайынан тігінге әуес. Сол қызығушылығы мен мол тәжірибесінің арқасында қазіргі күні сүйікті ісінің маманы. Ісмер. 2 жыл Көкшетау қаласында нөмірі 1-ші сервистік техникалық колледжінде білім алып, 4 жыл Астана қаласындағы тігін салондарының бірінде ұлттық киімдерді тігумен айналысқан. Ал бүгіндері Ақмола облыстық Науан Хазірет мешітінде сауапты жұмысын бастап жатқан Зейнеп тігін курсының оқытушысы болып шәкірт тәрбиелеуде. Мен өзім негізі әжемнің қолына көп болатынмын. Кішкентай кезімде әжем өзі істіккенде үнемі қасында отыратынмын. Сосын ол кісі дүниеден өтерде өзі көз тірісіне айтатын. Осы менің іс машинамды, қайшымды, бәрін осы қызға бересіңдер деп. Сосын әжем дүние салғанда өзі әкем, ағаларым бәрі сол апам әжемнің аманатын орындап бәрін маған табыстады. Әлі күнге дейін ол машинка үйде тұр. Оны мен істігем арасында. Шеберханада әзірге 5 тігін машинасы орнатылған. Курсқа 5 шәкірттен құралған қыз-келіншектердің 3 тобы жазылып, аптасына 2 рет дәріс алады. Қыздар 2 айдың ішінде белдемше, көйлек және шалбар сынды киімдерді тігуді үйреніп шығатын болады, дейді Құралай шебер. Ал шеберхана аты Зейнеп анамыздың құрметіне қойылған. Атын Зейнеп деп қойдық. Себебі Пайғамбарымыз алейхиссалам әйелі болды Зейнеп. Ол сондай қолынан көп нәрсе келіп, тігінге, қолөнерге бейім аналарымыздың бірі болған, соның құрметіне қойдық. Осы анамыз сияқты жас буынымыз қолынан көптеген өнерлер келсін деп, сонда тігінге бейім болсын деп. Курс ақылы, бірақ бағасы қол жетімді. Одан түскен қаржы шеберханаға қажет ине жіп, мата және басқа да ұсақ түйек құрал жабдықтар сатып алуға жұмсалады. Ал мешіт ұстаздары мен құралай шебер қоғамға пайдамыз тисе, қыздар бұл өнер түрін меңгеріп, кәсіптерін дөңгелетіп кетсе болғаны дейді. Тұмар Бабасанова, Сабырбек Шерезданов, Алмас Садуақасов, арнайы Қазақстан тынысы үшін Ақмола облысынан.
Ақтөбеде жастар жылы қорытындыланды. Өнер мен медиа, өндіріс пен кәсіпкерлік саласында жүрген үздіктердің еңбегі еленіп, марапатқа ие болды. Жас барыс 2019 форумына қатысқан ақтөбелік әріптесім Ерлан Мұхан қатарынан оза шыққан жастармен тілдесіп келді. Жас барыс 2019 форумына шақырылғандардың әр қайсысы өңірдің еліміздің дамуына үлес қосқан жастар. Олар ерінбе еңбек етті, үздік оқыда өзгелерге қамқор болып көмектесті. Мұхамеджан Еділбайұлы Жайсаң арнайы білім беру мекемесінен келді. Ол математика пәнінің мұғалімі, қызмет өтілі 6 жыл. Арнайы мектепте ерекше қажеттілікті талап ететін 90 оқушы бар. Мұхамеджан олардың әрбірімен тығыз жұмыс істейді. Шәкірттері аудандық білім сайыстарына қатысып жүлдеге ие болып жүр. Жас маманның бұл еңбек еленіп, 20-дан астам үміткердің ішінен ауылдың үздік жас маманы атанды. Ең бірінші адамға ой емес, ең бірінші адамға мақсат керек деп ойлаймын. Сол мақсатқа жету үшін әртүрлі қиыншылықтар болады, баспалдақтар болса, қиыншылықтарды жеңіп, баспалдақтарды дұрыс аттай білу керек. Малыбек Досымбайұлы өрт сөндіруші, құтқарушы. Ол Прохоров көшесінде өртке оранған пәтер ішінен қарияны аман алып шықты. Осы ерлігі үшін жыл қаһарманы номинациясын иеленді. Бұл ерлігімді мен мақтамаймын. Мен отанға қызмет етем, өзім жұмысым, өзім міндетім деп білемін осы жұмысымды. Бәріне рахмет, осындай номинация беріп, өзім де күткен жоқпын. Бәріне алғысым шексіз. Жастар жылы ақтөбеліктер үшін табысты аяқталды. 100 жас тұрғын үй мемлекеттік бағдарламасы аясында Нұр Ақтөбе ықшам ауданынан пәтер алды. Ал аудан орталықтарында салынған үйлерден 12 пәтер берілген. Дипломмен ауылға бағдарламасында қазынадан 1 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Сөйтіп ауылға барған 282 жас маман баспаналы болды. Ерлан Мұхан, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан тынысы. Биылғы жастар жылы түрлі шараларға толы. Семей студенттері Вена балына қатысты. Қазақстан студенттер альянсы ұйымдастырған би кешіне жоғары оқу орындары мен колледж студенттері белсене қатысты. Семей ежелден студенттер қаласы. Қаладағы оқу орындарында елдің әр аймағынан 35 мыңға жуық жас білім алады. Олар жастар жылындағы шараларға белсене қатысуда. Қазақстан студенттер альянсы ұйымдастырған би балы да жастардың қатысуымен жоғары деңгейде өтті. Жастарға ұнайды, өте ұнайды. Жастардың сұранысына ие, Венский бал өте ауқымды, кең өтетін шаралардың бірі. Көптеген нәрселер үйретеді, мысалы айта кететін болсақ, мәдениет үйренеді. Мәдениет қалай тұру, жүріс тұрыс бұл шараның өзі жастарға бір ұмтылыс, бір жаңа леп алып келіп жатыр. Біз Семей медицина университетінің студенттеріміз биыл жылда өткізіліп жатқан 10-шы съезіне өте жақсы дайындалып келдік. Күнделікті дайындық ұзақ жүріп жүргізілді. Жаңағы организаторлардың, жаңағы АЕСКА-ның Қазақстан студенттер альянсының ұйымдастырылуымен жүргізілуімен ұйымдастырылды барлығы. Дайындық өте жақсы болды деп ойлаймын. Өз ниетімізбен қатыстық, бұндай шара көп өткізілмейді Семейде. Өзіміз осы универдің атын даңқын көтеру үшін шықтық. Классикалық музыка әдемілік пен нәзіктігін дескен би кешіне жастар тыңғылықты дайындалды. Қатысуға ниет еткендер саны көп болғанмен іріктеуден 150 жұп өткен. ЮНЕСКО-ның мәдени құндылықтарын қатарына енген Вена балының жастарды эстетикалық рухани тәрбиелеудегі мәні зор. Қуаныш Рахметоллаұлы, Ернұр Халелов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Шымкентте бірінші республикалық қысқа метражды фильмдер фестивалі өтуде. Шымкент фильм фестиваль жас киногерлер мен аймақтық кино өндірісті қолдауға бағытталған. Әуесқой режиссерлар бақ сынасқан байқауды тілші әңгімелейді. Бұл байқауға елімізде және шетелде түсірілген 100-ден астам фильм ұсынылған. Қазылар алқасы саралай келе 15 туындыны финалға шығарып отыр. Бұл қысқа метражды фильмдердің барлығы соңғы 2 жылда түсірілген. Қаламызда тұңғыш рет өтіп жатқан байқаудың жасталандықтарға берері мол. Шымкент фильм фестиваль бұл бізге былтырғы жылы келген идея болатын. Жалпы осы Қазақстан төңірегіндегі жас режиссерларды қолдау мақсатында, Қазақтың ұлттық киносын қолдау мақсатында ұйымдастырылған үлкен жобалардың бірі деп санаймын. Жас режиссер Айжан Қасымбекованың «Ауа» атты қысқа метражды туындысы бір жылға жақын уақыт түсірілді. Бұл фильм диалог емес, үнсіз кадрлармен ақ бозбаланың басындағы қиын жағдайларды бейнелейді. Салға айналған әкенің шарасыздығы, бозбаланың әкесіне деген қамқорлығы 10 минуттың ішінде жан жақты ашылған. Әрине осы салада жүргеннен кейін толқыныстар болып тұр. Барлығы да жаңағы республиканың шет-шетінен келіп жатыр екен қатысушылар. Солардың барлығына да сәттілік тілеймін. Бір-бірінен озып тұратын шығар деген ойда болып тұр.
Республикамыздың әр аймағынан ұсынылған фильмдерді белгілі режиссер Дәрежен Омирбаев бастаған қазылар алқасы саралайды. Туындылар екі күн аралығында көрерменге ұсынылып, түрлі номинация бойынша бағаланады. Үздік фильм, үздік режиссер, үздік оператор, үздік актриса, үздік актер және қазылар алқасының арнайы жүлдесі бойынша баға беріледі. Әлімжан Әлшер, Абай Құралбаев, Нұржан Ақжолов, Шымкент қаласынан, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қызылорда облысында жас сәнгерлер алаңына айналған сән мен сахна халықаралық фестиваль өтті. Әжелеріміздің сандығының түбінде жатқан ұлттық киімдерді заманның талабына сай жаңғыртып, жаңартып, жалпақ жұртқа жаңашылап сынау бұл дәстүрлі фестивальдің негізгі мақсаты. Сахна мен әсемдік тоғысқан жобада ұлттық киімді әлемдік сәнге айналдыру үшін қажырлы еңбек етіп жүрген қазақ сән саласының өкілдері өздерінің авторлық топтамаларын ұсынды. Сәнгерлер алаңына айналған сәнмен сахна байқауында облыс атынан жас дизайнер Аружан Асылбек A-Style коллекциясын ұсынды. Француз үлгісіндегі көйлектердің түр түсі мен пішіні әдемі үйлесім тапқан. Бала кезіндегі арманын мақсатымен ұштастырған Ару жас болса да ептілігін танытты. Тынымсыз ізденіс пен еңбектің нәтижесінде бүгінде барлық киім сұлбасын өзі кескіндеп, өзі пішеді. Ол студент болғанымен таңдауына нық, болашағына сеніммен қарайды. Фестивальдің Аружан сияқты дизайнерлер үшін берері мол. Үшінші орын алып отырмын. Мен бүгінгі күніме үшін өте қуаныштымын. Эскизін өзімнің ойымнан шығарамын. Өз ойымнан өзімнің идеяларыммен және оны анам тігеді. Сән салтанаты жарасқан кеште елімізге танымал сән сферасында өзіндік қолтаңбасы қалыптасқан дизайнерлердің де туындылары көрсетілді. Оның ішінде белгілі сәнгер Жадыра Қонардың топтамалары да бар. Үздік киім үлгісін анықтауға мәдениет саласының майталмандары мен белгілі дизайнерлер арнайы келді. Негізі бұл жоба өте үлкен жол ашады жаңа жас дизайнерлерге. Жаңа таланттар ашылады, жаңа көзқарас. Фестиваль директоры жерлесіміз Қазақстан дизайнерлер мен суретшілер одағының мүшесі Ханым Айдашқызы. Бұл ұлттық киім үлгілерін дәріптеуде ең ұтымды байқау. Ерекшелігі сол фестиваль жас сәнгерлердің тәжірибе алаңына айналды, дейді жоба авторы. Сатылымда жүрген сәнгерлер өздерінің киімдерін көрсеткенде, солардың форматында, солардың алаңында жас сәнгерлер тізе қосып бәйгеге шапқандай өз дүниелерін көрсеткенде олар үлкен күш алады. Халықтық киім үлгілерінің өрнегі, түртісі, көмкерілген әшекей мен тігіс ерімдері, ұлтымыздың келбетін айшықтайтын қазақы оюмен өрнектелген көйлек пен кәжекей, үкілі сәукеле кештің сәніне айналды. Бұл Айша Бибі сән үйінің жетекшісі Ақтау қаласынан келген дизайнер Жадыра Әмірханованың Ұлы даланың жеті қыры топтамасы. Ұшқыр қиялдан туындаған бренд өзіндік дизайнымен ерекшеленіп, қазылар төрелігімен бас жүлдеге лайық деп танылды. Екінші орын Шымкент қаласынан келген Best Exclusive коллекциясына бұйырды. Өзінің ерекше стилімен дараланған қызылордалық Аружан Асылбектің A-Style киім үлгілері үшінші орын иеленді. Гүлфайрос Пірмағамбетова, Бекболат Әбденов, Тосхан Сәтбай, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Татар мәдени орталығының ұйымдастыруымен татар операсымен симфония әлемінің негізін қалаушы ұлы композитор Назип Жигановтың шығармашылығына арналған халықаралық фестиваль өткізілді. Тағылымы мол шарада батыс өңіріне танымал өнерпаздар мен шығармашылық ұжымдар, сондай-ақ жас дарындар қатысты. Өнер халықтың көңіл айнасы десек, әрі тұнып тұрған тарих. Жайық бойында дүниеге келіп, өсіп, ер жетіп, айдай әлемге танылған татар композитор Назип Жиганов 20-шы ғасырдың ұлы сазгері. Ол 30-ға жуық симфония операларымен қоса өзге де музыкалық туындыларды дүниеге келтірген өшпес өнер иесі. Жастайынан ата-анасына жетім қалған танымал сазгер Уралдағы балалар үйінде тәрбиеленді. Оның музыкаға құштарлығы жайық бойында оянды. Кейіннен Қазан қаласына ауысып, Мәскеуде жоғары білім алды. Көзі тірісінде туған топырағы Уралға жиі келіп, туысқан қазақ халқының дархан көңіліне ризашылығын музыка тілімен жеткізе білді. Международный фестиваль. Бұл шара танымал сазгер пианино ойнаушы Кеңестік Социалистік Республикалар одағының халық әртісі Назип Жигановтың шығармашылығына арналып отыр. Ол өте ұлы музыкант. Біз осындай тұлғаның біздің мекенімізде Орал қаласында туғаны үшін қуанамыз. Концертте Бөкей ордасы Сырым аудандарынан келген жас өнерпаздар Назип Жигановтың шығармаларын орындады. Сахнадан саз әуелеткендер қатарында көршілес Қазан шаһарынан келген шығармашылық ұжымдар да бар.
Жиганов есімі мен үшін үлкен мағынаға ие. Біздің саз мектебімізде дәстүрлі түрде 5 жыл қатарынан республикалық Жиганов Вива байқауы өтіп тұрады. Біз бұл Орал қаласынан қатысушы өнерпаздарға шақырту жібердік. Бұл шара барысында сазгер туралы деректер мен суреттерінен көрме ұсынылып, естеліктер айтылды. Концерт соңында Татар мәдени орталығы тарапынан тағылымды шараны өткізуге атсалысқан өнерпаздар мен қоғамдық ұйым өкілдері марапатталды. Қазақша түсінетін қызметті гид Атырауда. Оның Елордадан Атырау өңіріне ауысқанына бір айға жуық уақыт болған. Қазіргі көрсеткіші Гиннестің рекордтар кітабына енген голландиялық төбеттің деңгейіне жетіп қалыпты. Жан есімді иттің қызмет жолындағы ерлігі мен ерекшелігі Қымбат Дайыр қызының бейне материалында. Елдос Жұманбетов жанды күшік кезінен бауырына басқан. 2017 жылдан бері бірлесе жұмыс істеп келеді. Кинолық маман ерекше жануардың сезім мүшелерін дамытып, қызметке араластыруға 3 ай жұмсапты. Біздің білуімізше 13 жасар жан тек қана қазақша нұсқаулықтардан да дейінше Елдос мырза тексер көрек бірінші орысша нұсқау беріп көрсеңіз. Отыр. Көрдіңіздер ғой. Жат. Ай, жарайсын жан. Ақылды ит тек иесін ғана тыңдайтын біле тұра, мен де кинолық маманда итке нұсқау беріп көріп едім, көңілімді қалдырмады. Жан, бізде. 10 жылдан астам уақыт ішінде жан өзін әртүрлі қырынан көрсете білген. Мәселен, сан мәрте есірткі тасымалдаушылардың жолын кесіп, тапқырлық танытқан. Тіпті қаскөйлердің оған қастандық жасауға оқталған әрекеттерді жүзеге аспапты. Негізі мұндай қызметтік иттер 8 жасында зейнетке шығады, ал жанның жасы 13-ке. Соған қарамастан оған тең келер ит жоқтың қасы. Біздерде нашақорлықты анықтап 15 фактор келді. Осы факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабының 2-ші бөліміне сәйкес іс қозғалып, сотқа жолданды. Жан еңбек қорейді. Оның жұмыс күні күнделікті серуеннен басталады. Кейін темір жол вокзалына барып, қылмысты болдырмауға бар күшін салады. Берілген арнайы тағамды күніне бір рет қорек етеді. Бір артықшылығы сол, оның салмағы 45 келден асып не кемімейді. Қылмыстың жолын кесуде қызметтік иттердің орны ерек. Айта кетейік, 8 ай ішінде өңірде есірткі саласымен 75 құқық бұзушылық фактісі тіркелген. Атыраудан Қымбат Дайырқызы, Артур Ботпанов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Бұл аптаның түйіні осы. Сіздермен болған мен Тұмарым Бабасанова. Келесі жүздескенше, қош, аман болыңыздар.